Баспана нүкте кейзет жылжымайтыны мүлк электронды порталы іске қосылды. Бұл тұрғыны құрылшынақ банкының жаңа қосымшасы. Енді банк салымшылары үйден жұмыстан шықпаяқ баспана алуға өтініш қалдырудан бастап, барлық қадамдарды онлайн жүзеге асыралады. Жаңа жобаның өзгеде тиімді тұстар жайлы тілші баяндайды. Жаңа порталда мемлекеттік бағдарламалар аясындағы барлық тұрғын үй нысандары туралы ақпараттар, өтініш беру, пәтер таңдау, салымшының төлем қабілетін бағалау қызметтері топтастырылған. Ең бастысы тұрғын үйге қол жеткізу барысын салымшылар ашық бақылай алады. Порталға кіру үшін баспана сөзін кирилл қарпымен, ал кезет дегенді латын қарпымен теру қажет. Салымшыға да ыңғайлы, ол кезекте тұрудың, бөлімшеге келудің қажеті жоқ. Онлайн арқылы, интернет арқылы үйінен қадағалап отыра алады, пәтерін таңдай алады, қай қабатта орналасады. Барлығын өзіне ыңғайлы түрде онлайн жүйесінде көре алады. Жобаның бірінші кезеңі Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасына арналған. Екінші кезеңде порталға даму қоры арқылы субсидияланатын жеке құрылыс компанияларының тұрғын үйлері енгізіледі. 2018 жылдың соңына қарай кезгілген жеке құрылыс компанияларының нысандары салымшылар назарына ұсынылады. Орталықтандырылған қызметтерінің іске қосылғанына банк салымшылары да қуанышты. Балаларға айтып көмегі жақсы тиеді деп сеніммен кірдім, сенімім мақталды. Мен осы 13 жылдың ішінде 13 кредит алыппын. 3 үй салдық, 5 квартира алдық. Енді міне немерелеріме салып жатырмын, қолайлы жағдай туындап жатыр, қуаныштымын. Бүгінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі салымдар саны 1 миллионға жуық. Жыл соңына қарай мемлекеттік бағдарламалар бойынша 12 мыңға жуық пәтер пайдалануға берілмек. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматы.